3 жыл еңбек ақысыз қара жұмыс. Алматыда мемлекеттік тұрғын үйдің құрылысын көтерген жұмысшылар соңғы 3 жылдан бері нәпақасы жұмыс деген. 2009 жылы мемлекеттік қазынадан бөлінген қаржыға Татугы құрылыс компаниясы Ақбұлақ ықшам ауданындағы мына 9 қабатты тұрғын үйді көтере бастайды. Алайда былтыр мамыр айынан бастап жұмыс берушілер үздігүйлі жоғалып кеткен. Содан құрылыста тоқтаған ақша да жоқ. 10 мыңнан беріп қояды, анда сонан қарық қылып. Көніп жүрдік, береді дедік. Берген жоқ, қашып кетті. Бір бастық жоқ, но өзіміз қолымызбен салған үй осының бәрі. Да, фирма Татугы фирмасының қаржылай есеп бойынша бірде бір құжаты жоқ. Бұрындары қалада кеңсесі бар еді, қазір ол да жоқ, қашып кетті. Біз салған үй құжатсыз, иесіз тұр. Жалақысын өндіреміз деген 80-нен астам құрылысшының бір жылдан асқан уақытта қақпаған есігі қалмапты. Бүгінгі күні олардың біразы басқа жұмыс тауып, айлықтарынан күдер үзіп, дауламай да қойыпты. Мына азаматтар аудандық қалалық әкімдік пен соттан бастап бас прокуратураға дейін барған. Ең қызығы, барлық сот жұмысшылардың пайдасына үкім шығарыпты, бірақ үкім әлі күнге орындалмаған. Сот орындаушылары себебін жауапты тарапты таппағандармен түсіндіріпті. Алатау районының сотынан бастап, до Астаны ген прокуратураға дейін. Соған дейін барды. Бірақ енді өкіметте заң бар ма білмеймін, ешкім шешкісі келмей ма. Әлде заңның орнына жаңа ағамыз көкеміз күшті ма, мен түсінбей қалдым соны. Осы мәселе бойынша құрылысты қадағалауға тиісті қалалық әкімдікке хабарласқан болатынбыз. Тұрғын үй мәселелері бойынша басқарма басшысы Қайрат Заманбекұлы көмекшісі арқылы сұрақтарымызды алғанымен жауабын сол бойы бермеді. Иә, фактісімізді қабылдадым, басқа кіргіземіз. Қазір қалалық акиматта сөйлесемін да. Сізге хабарласып айтады жауабын. Ал Татугы жауапкершілігі шектеулі серіктестік жайлы құрылысшылардың арызынан басқа қандай да бір ақпарат жоқ. Жалақысын даулаған азаматтар алдағы уақытта әрекеттерінен түк шықпаса, өздері салған үйді бұзып тастайтындарын ескертеді.